Ал елордада бірден 21 құрылыс компаниясының басшыларына қатысты тергеу амалдары жүргізілуде. Бұл туралы қалалық ішкі істер департаментінің баспасөз қызметі хабарлады. Ал ол құрылысшылардың дені үлескерлерден заңсыз ақша жинаған. Осыған байланысты қазір департамент жанынан үлескерлер мәселесімен айналысатын арнайы жедел тергеу тобы құрылды. Ол әрбір іс бойынша кешенді сараптама жасап, салықтық тексерулер мен қаржы шаруашылық аудит жұмыстарын жүргізіп жатыр. Ал Хазрет және Гранитный тұрғын үй кешендерін салуға уәде еткен Шейх Казинвест және Капитал Строй Сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестерінің бұрынғы басшыларына қатысты тергеу амалдары аяқталып, іс сотқа жіберілді. Қазіргі кезде осы Дмитриенко қатысты қылмыстық іс сотқа жіберілді. Белгілі болғандай, ол 44 үлескердің ақшасын заңсыз иеленген. Қазіргі кезде ол материал сотқа жіберілген. Жалпы соммасы 200 миллионнан асады. Екінші ол Ольга Шнайдер және де Саидов қатысты қылмыстық істер де сотқа жіберіліп, 80 үлескер анықталды.